10 жылда 2000-нан аса адам суға батып қайтыс болған, оның мыңға жуығы бала. Шомылу маусымы кезінде құтқарушылардың ескертуін елемейтіндер әлі де азаймай тұр. Астананың өзінде биыл 3 адам суға батып кеткен. Толырақ Мерей Ғанапияның материалында. Елде шомылу маусымы басталғалы 70 адам суға еткен, оның 30 бала. Осындай қайғылы жайттардың басым бөлігі ата-аналардың жауапсыздығынан болады дейді мамандар. Ал ересектер суға мас күйінде көп түскендіктен арты өлімен аяқталатын көрінеді. Байқаған шығарсыз, суға батқан адамның сөйлеуге де айқайлап көмек сұрауға да шамасы болмайды. Ондай сәтте жағада қалғандар серіктесін толық бақылап отыру керек дейді мамандар. Себебі қайғылы оқиғалардың көпшілігі осындай немқұрайлық пен жауапсыздықтан болады. Көп енді қарсылық танытады, неге мен осы жерде суға түсем ғой, бұрыннан түсем ғой деген сөздер айтылады. Енді сендер қайда жүрдіңдер, неге басқа жерде оны өткізбейсіңдер деген сияқты. Сондай шағым айтылады бізге. Енді біз енді өзіміздің тарапымыздан барлық шомылу маусымы кезінде енді жазғайларда судағы адамдардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты міндетіміз. Қазіргі таңда мынау жедел құтқару жасағының өзінің 40 сүңгуір құтқарушылары бар, оның ішінде 8 қайық бар. Артынша сол моторлы қайықтардың біріне отырып түтіншөліктермен рейдке шықтық. Әдегінен ақ тыйым салынған орындарда шомылып жүргендер анықталды. Астанада суға түсуге рұқсат етілмеген 21 орын бар, соның бірі осы Ақбұлақ деп аталады. Бірақ жағалауды көріп тұрған шығарсыздар, адамға лық толы. Жағалауға жақындағанымыз сол еді, көпшілігі қаша жөнелді. Басым бөлігі ата-анасының қарауынсыз жүрген балалар. Ал қарсыласып үйренгендер құтқарушылардың айыппұл сала алмайтынын біліп боқтай жөнелді. Қалай болды? Жаным, мынандай кішкентай бала келді. Қазір біз кетеміз ғой, олар қайтадан келеді осы жерге. Келеді, үш жасар бала келді жаным. Бітей жоқ мынандай бала. Бес анасы жүр. Өздері жұмдырып, өздері тұншықтырып, бір-бірін тұншықтырып ойнап жүр. Мына бір жерде отырған бір екі балалар кішкентай. По-моему, олар жаңа қашып кетті. Тыйым салынған орындарда бала түгілі үлкендер де шомылып жүр. Не надо меня снимать, пожалуйста. Рұқсат етілмеген жерлердің өзінде енді былайша айтқанда ешқандай нәрсе қарастырылмаған, ешқандай жағдай қарастырылмаған. Егер де адам оның теңіз судың түбінде не болып жатқанын білмейді, темір шығып тұр ма, бетон бар ма, 60-қа жуық балаларды ұстаған болатынбыз. Оның ішінде 40 баланы біз алматылық ішкі істер департаментіне, полиция департаментіне барып, солармен түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Оның ішінде жаңа 14 хаттама толтырылған болатын. Жауапсыз ата-аналарға қанша жерден айыппұл салынғанымен мәселе оңалмай тұр. Рейд кезінде бірнеше рет ұсталған балалар мен азаматтар да болған. Соған қарамастан құтқарушылар тексерісті күн сайын күшейтіп жатыр. Нәтижесінде жыл басынан бері елде 130-дан астам адам құтқарылған, соның үшеуі астаналық. Мерей Қанапия, Мадияр Қандыбаев, 24 кезет.